Евразиялық экономикалық одақ аясында бірыңғай энергетикалық нарық пен транспорттық инфрақұрылым өнеркәсіпті дамытуға басымдық берілетін болады. Ресейдің ғылыми академиясы экономика институтының сектор жетекшісі Елена Кузьмина осылай деді. Маманның айтуынша, өнеркәсіпті қолға алғанда бірінші кезекте үш ел ішінде тиімді атом энергетикасы, медициналық технологиялар мен ауыл шаруашылығы, машина жасау салаларына көптеп көңіл бөлінеді. Бірлескен кәсіпорындар құрылып, нәтижесінде жаңа жұмыс орындары ашылмақ. Инвестиция көлемі де арта түседі, дейді сарапшы. Жұмыла көтерген жүк жеңіл. Біз экономиканы бірлесіп жаңғыртып, өнеркәсіпті жаңартқымыз келеді. Осы орайда жалпыға ортақ ереже заң жобасы жасақталды. Енді бұрынғыдан да тиімді жұмыс атқарып, жаңа өндіріс орындарын ашуымыз қажет. Мен журналист ретінде осы келіссөз үдерісіне тікелей басшылық жасаған елдер атынан осы жұмысты жүргізген үш лауазымды тұлғамен тікелей кездесіп сұхбат жүргіздім. Сұхбат барысында жаңадан құрылып жатқан одақтың Қазақстан үшін де, Беларусь үшін де, Ресей үшін де бәріне бірдей тиімді екендігіне көзім бұрынғыдан да көбірек жете түсті. Біздің еліміз небәрі 17 миллиондық рынок. Осы тұрғыдан қарағанда бізге экономикалық әлеуетімізді арттыруға, экспорттық әлеуетімізді арттыруға бізге байтақ базар керек, үлкен рынок керек. Ал осы рынок жаңа одақтың құрылуы арқылы 17 миллионнан 170 миллионға асып отыр. Демек, біздің рынокымыз 10 есе ұлғайып отыр.